Бүгін қоршаған ортаны қорғау күні, бүгінгі мереке дүниежүзілік мереке. Бірақ осы атаулы датада қала тазалығымен және абаттандыру шараларымен айналысушылар демалуға уақыт таппады. Тау терек, гүлзар егіп, шахар тазалығын қадағалауда ұстайтын мамандар бұл күні халықты қоршаған ортаны көздің қарашығындай сақтау қажеттігіне үндеді. Табиғат ортақ үйіміз, оны қорғау таза ұстау да ортақ іс. Дәл осы күні мерекемен сала мамандарын Эльмира Рахмешова құттықтап қайтты. Қарыштап дамыған заманда заманауи технологияның әсерінен қоршаған орта зиян шегіп отырғаны мәлім, салдарынан адам денсаулығы да төмендеуде. Сондықтан табиғат ананың тазалығы мен сұлулығын сақтап қалу тек экологиялық қана емес, әлеуметтік маңызды мәселеге айнала бастады. Қаламызды жасылдандырып, жыл бойы көшеттер мен гүлзар егу ісінің мамандары қоршаған ортаны қорғауға қарапайым тұрғындарда өз үлестерін қосқанын қалайтынын айтады. Гүлзарларға гүл отырғызу мәселесімен айналысып жатырмыз. Оған қосымша күтім жұмыстары жүріп жатыр. Суару, мына қылқан жапырақты ағаштарды былтырғы күзден биылғы көктемдегі салынған барлығы 1100 қылқан жапырақты тек қана ағаш отырғызсақ, оның қазір алып кеткені 96%, 96%. Ол өте жақсы көрсеткіш, ары қарай жалғастырып жатырмыз. Бүгін абаттандырушылардың жұмысы 6-шы шағын аудандағы Жайық Самалы бассейні маңынан басталды. Ал олардың қолымен егілген шыршалар осы саябақта демалған жас суретшілерге шабыт сыйлады. Қала халқын, Орал халқын осы қоршаған ортаны қорғау күнімен құттықтаймын. Мына еңбектеніп жатқан осы жұмысшыларды біз бүгін осы қоршаған ортаны қорғау күніне табиғат әлемін бейнелеуге шықтық оқушылармен. Бұл оқушылар Сәкен Құмаров атындағы көркем сурет, балалар көркем сурет мектебінің оқушылары. Бұлар әдемілікті, сұлулықты жақсы көреді. Шыршалар саламыз, бір қоршаған табиғатты саламыз. Суларды деген сүйуге, білдірмеуге үйретеміз. Орал Қазақстандағы ең көркендірілген және әсем қала деп ойлаймын. Мұндағы ауа өте таза және әсерлі. Мен жақында Атырауға барып келгем, мұндағы ауадай онша таза емес. Мен осы қалада тұратыныма өте қуаныштымын. Жасыл желекпен көмкерілген әсем қаланың көркін сақтап қалу шынында да табиғат жанашырларының қолында. Соның ішінде әр азамат табиғатқа деген қамқорлығын отбасы ошақ қасынан бастағаны жөн дейді пәтер иелері. Жұмыс 8-ден 5-ке шейін болады. Сол қай уақытта 9-10-ға шейін боламыз. Таңертең бастағанда сантехниктер бүкіл үйдерді тексеріп шығады, подвалдарын қарайды, су ағып жатқан жоқ па, канализация еткен жоқ. Енді аула жинайтын жұмыскерлеріміз, дворниктеріміз енді ауланы сыпырады. Жыл сайын дейтін 9-шы майдан соң шөп шабылады. Пәтер иелері кооперативінің айтуынша, бүгінде Талтерек Екпек түгілі өз үйінің айналасы мен ауласын таза ұстауға мойындары жар бермейтін тұрғындардың көптігі тазалық мәселесін кенжелетіп отыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравырев, ТДК 42 телеарнасы.